Қазақстан Республикасы Президентінің Өркен білім беру гранты шеңберінде Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымына конкурсқа қатысу үшін құжаттарды қабылдау және оқуға қабылдау қызметті алу үшін Білім, орта білім бөліміне өтіңіз. Қазақстан Республикасы Президентінің Өркен білім беру гранты шеңберінде Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымына конкурсқа қатысу үшін құжаттарды қабылдау және оқуға қабылдау қызметін таңдаңыз. Байланыс деректерін толтырыңыз. Өтініш кімнің атынан берілетінін көрсетіңіз. Аймақты таңдаңыз. Грант алу үшін қалаған білім беру ұйымын таңдаңыз. Оқыту тілін таңдаңыз. Қажетті құжаттарды тіркеңіз. Талаптармен танысыңыз. Өтінішке қол қойып, жіберіңіз. eGov kz: қызметтерді оңай және жылдам алыңыз.